0 секунд. Барлықтарыңа сәлем, достар! Сендермен дәп қазір Левиафан, және бүгінде мен Майнкрафт шын өмірге қайтып келейін деп шештім. Бұл Майнкрафт шын өмір, және бұл Майнкрафт шын өмірге мен жаңа модтар қостым. Қысқаша айтқанда, бұл шынымен де шын өмірге ұқсайтын болады. Сон падай. Ой. Е, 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 е. Так, анда Опсиден кісі уже қиналып жатыр. О, Опси, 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 Опсидің машина. Мә, а, міне Опсидің машинасы. Ну, мен одан да жаман деп ойлағам, Жигуля деп ойлағам. Қалды ғой менікі. Мен Жигули деп ойлағам, оказывается, сынған Жигули екен. Нормально. Ну, достар, енді қызықсыңдар, Опси соншалықты байке емес шығар, иә? Нормально, нормально. Кішкене қаттырақ сөйле. Ну, если Жарайды, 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 жарайды. Кстати, привет, Опси. Давай покушаем. Жүр, жүр артынан. Жақсы дос. Жүр, жүр, жүр артынан. Бүкіл қалай дос. Артымнан жүр, артымнан жүр. Ұшып барам, ұшып барам, сальто ойнап ұшып барам. Сальто! Ой. Жынды сальто ойнап алады екенсің. Так, не жейсің? Собачий корм жейсің ба? Әке. Привет, сәлемдеш маған, сәлемдеш. Ассалаумағалейкум ғой бұл. Маған сәлем де, сәлем де. Скажи привет. Жарайды, жарайды, все, же, же. А, айтпақшы, достар, мен сендерге бір Не? қызықты нәрсе, сен үшін арнайы болмыш. Короче, а, кстати, сен айттың ғой андай, менің телефоным сынып қалды деп. Жүр, мен саған жаңа телефон Мен беремін. бәлен жейін. Е, бұл не ғой? Ошейник қой. Маған ба? Иә, саған ошейник, саған цепочка, так сказать. Жай, жүр. Қойшы, жақты. Жүр просто. Так, достар, а, Майнкрафт, Майнкрафт, бәрі нормально, бәрі нормально. Так, мен нелерімді ақтарма, шкафтарын. Кет бар. Саған телефон сыйлайын десем, сен менің бөлмелерімді ақтарып жатсың ба? Ой, ұятсыз! Е, бол, не істеп жатсың, не, ұятсыз? Не істеп жатырсың? Сен, погоди, сейчас, погоди. Ашпа, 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 ашпа! Жай, телефон ал, телефон ал. Э, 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 в смысле темекі алып жатқан? Е, е, таста, таста, е. Тастамаймын. Несіне? Мен саған сотка берейін деп жатқан вообще та. Соткадан гөрі темекі жақсы. Даже я алмаймын. Э, не, сотка, iPhone 12, братан. За 40 гривен, ладно, ладно, не. Әке. Аш. Так, достар, Майнкрафт лагайттаса, если что, ренжімеңдер, просто, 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 как это сказать? Не, iPhone 12. А, мен өзім. Спасибо. iPhone 12. iPhone? Ипхон вообще, жарайды, жүр, кеттік. Маған похуй. Так, балалар, неменеге үйретіп жатсың? Нет. Әлі уже 3 минут өтті, мынау бастады бірден. Нені? Пятиэтажный матты. Ладно, кетші. Не істеймін сенімен? Айтпақшы, достар, мен сендерге бір Е, сенің үйіңде екі ақ қана ағаш ғой, қумаш. Тоқташы. Достар, мен сендерге бір жаңа досымды көрсетуім керек. Та та таң та таң, сен емес. Та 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 тан та тан тан. Где мой? Так, как ты его зовут? Микки, Микки! Микки, привет! Шық үйден. Все, үйің жоқ сенің. Микки, шықшы. Мен саған вкусняшка әкелдім. Шық. Шыға ғой. Шыға ғой, Микки. Неге? В смысле жоқ? Ты что, офигел? Шық давай. А, рахмет. Все. Отыр. Сид. Чё? Саған отыр дедім. На, вкусняшка же. Ой, қандай күшті. Прям мен итім. Иди, айт, вкусняшка жемейді, на, сен жеші. Әке. Иттің тамағы, сен жей салшы. Иттің баласы. Ладно, ладно, біз. Ей, маған. Ой, ұйқы бас қайтадан ене мініп кетті. И жай, өзі білсінші. Так. Мен өзім әлемге көп кірмедім, сондықтан да менің өзім шатысып жатсам бұл әлемде, ренжімеңдер. О, кстати, бұл открытканы маған Опси сыйлаған. Опси, есіңде ме? Маған сыйлаған осы открытканы. Қашан? Туған күніңмен деп. Осы бір ай бұрын. А, бір ай Кстати, болды ма? сен Катя, Мэтт деген адамдардың атын жаз, мен олардың кім екенін білмеймін. Просто мен тупой. Достар, мына айнада білесіңдер ма, кім бейнесі? Менің ең әдемі жігітті. Жарайды, болды, болды, Өз болды. өзіңе кукла болған жоқсың ба? Жарайды, не болды? Ай! Ал мен білгім келеді. А, Опси, Опси, давай, андай біз көп болмадық қой, көп үш нөмір түсірмедік қой, жүр, жүр, жүр артынан. Біз үш нөмірді примерно бір жылдай түсірмедік. Ну, мен үшін бір жылдай болды. Пожалуйста, мені маған маған животный берші. Жануар ма? Мгм. Fuck you. Ладно, жүр. Короче, бұл фонтан. Бұл фонтан. Білмеймін, оқырмандар бұны білмейтін шығар. Бірақ та бізде бұрында сондай рубрика болған, айтшы. Бізде бұрында сондай видеолар болған. Шын өмір деп аталатын, иә? Ай! Бұл айнада дәп қазір ең әдемі жігіт билеп жатыр. Дың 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 дың. Ладно, ладно. Кстати, бұл немене решетка екен? Айтпақшы, достар, Опси, сен қалың ғой? Міне. Опси, давай, кім бірінші на забордан былай өтіп кетеді, сол красавчик. Давай. Ах ты крыса, Мика, айнамен сындырып. Зеркалами, зеркало. Айна, айтшы, кім ең әдемі және мен псих емес екенімді менің ішім айтады. Давай, давай, давай. Ладно, ладно, все, все, қойдым, қойдым. Не? А, мен білемін. Не істейсің? Не істейсің? Э, ты чё? Сайонара. Ой. Опси да өліп қалды. Сен де өліп қалдың. Біз деген шынайы өмір жоқ, біз Майнкрафтта өмір. Хотя шын өмірде де құла. Еще сен маған бір жеріңді менің инвентарыма салып кетіпсің, ұятсыз. Где там мусор, мусор? Давай қайтадан істейік. Давай қайтадан істейік. Тықла маған, тықла маған. Телепорт жасама, телепорт, телепорт. Ой, жарайды, жасаймын, жасаймын. Нә. Жүр, жүр артынан, жүр, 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 жүр. Кім бірінші жетеді, сол красавчик, ал кім соңғы, сол лох. Жүр, давай. Ай, где ты? Давай, темекі, за свободу. Э, ты чё? Не? Тастай. Тастамаймын. Ну ладно. Кет, кет, кет. Мен бірінші, мен бірінші, мен бірінші, мен бірінші. Тік, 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 тік. Мен бірінші боламын, мен бірінші боламын. Тік, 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 тік. Ей, ұятсыз! Менің жерімді сындыруға қалай дәтің бар сенің? Ты чё? Расист? Ладно, қойшы. Ой, блин, ой, блин. А, алдадым, алдадым. Ей, давай, давай, құла, құла, давай. Давай, темекіңді шегіп ал, өлер алдында. Темекіңді шегіп ал, давай. Неменеге үйретіп жатсың балалар? Ұятсыз! Сен өлімге лайықтысың! Сен өлімге лайықтысың, понял? Ай. Так, надеюсь, ол ештеңе көрген жоқ. Так, қайдасың сен? Где ты? Жай, давай сол жерге секірейік, только мен қазір слайм блок аламын. Слайм блок, давай. Давай, бер бізге. Екеумізге де слайм блок берем. Одан кейін кім бірінші болып түседі, иә? Сол красавчик. А кім соңғы түседі, сол лошары. Иә, біз оқырмандар күшті нәрселерге Біз үйретеміз. не, длин болып кетейік па? Немене? А, дрим ба? Иә, дрим, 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 дрим. Ладно, дрим. Дриш болайық па, дриш. Дриш болайық, давай, давай, давай. Дрим, дрим. Дриш болайық. Міне, аяғым та. Мен дрим деп естіп қалдым ғой. Менің английскийім жынды бар ғой. Не, дриш? И әке ағылшынша қалай болады? Daddy. Father болады вообще тіпті. А? Father. Ал мама ше, мама ағылшынша қалай болады? Mother. Матхер болады вообще тіпті. Давай, бік. Э, ты чё? Ах ты скотина! Ах ты падла! Жүр, давай, кім бірінші түседі екен? Кім дрим екен? Мен дриммін. Чё там, мықтысың ба не? Ай, ай, ай. Тік, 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 тік. Блин. О, кстати, достар, мен сендерге тасбақамды көрсетпедім ғой. Бұл менің тасбақ. Бұл менің тасбақам Джонни. Так, келші, давай. Міне менің тасбақам Джонни. Қара. А, маған животный бола ма, өтініш? Саған Джонни жан животный болмайды. Жүр, давай. Онда Қайтадан көрейік, қайтадан онда мен сол Джонни. Давай сол жаққа просто түс. Кім бірінші жетеді, сол андай не красавчик. Где тут сей? Жүгіреміз, жүгіреміз. Секір, секір, сол тезірек жүгіресің. Тік, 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 тік. Просто жүреміз, просто. Маған ыңғайсыз на крестикпен. А маған нормально. Уа, жүрейін! Вот это я крутой, крутой. Да-да-да. Ай. Жоқ, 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 жоқ. Оп. Давай, давай, қуып жет, давай, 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 давай. Так, Опси, давай үйге қайтайық. Опси, давай үйге, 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 Не үйге. болды, не болды? Үйге, үйге қайтайық. Үйге қайтайық деймін саған. Үйге қайтайық деймін саған. Қайтпаймын. Все, мен бірінші жеттім, мен красавчикпін, жүр, жүр. Мен ана ашпайын деп кеттім. Э, слышь, самый крутойсың ба, не? Иә. Жоқ. Жоқ. Үйге кеттік деймін. Үйге кеттік деймін. Ей, өлтіресің сен мені. Бұл постройкаға ешқашан жақындама өміріңде. Сен оны бәрібір аша алмайсың. Бұл железный есік, бұл шын өмір. Ай. Да хватит! Ашып қояйын. Ну давай, тесігінен қара, только сен оны ешқашан аша алмайсың. Есіңде болсын, мен оған, саған ешқашан айтпаймын ол жерде не бар екенін. Ешқашан айтпаймын. На. Рахмет. Болды ма? Үйге кеттік па? Жүр, үйге тамақ жеуге кеттік. Жүр, жүр, арбуз жейміз, марбуз. Мен алып алайын да. Арбуз жейміз, марбуз жейміз, там, не знаю. Торт жейміз, морт жейміз. Жүр, жүр. Ашып қояйыншы. Охота на обсидиана! Охота на обсидиана. Кім обсидианға охотиться етеді? Мен. Жоқ. Все, болды. Ол ешқашан бұл жерде не барын айтпайды. Білмейтін болды. Точнее, иә. Маған бәрібір. Давай бүйтейік, мен саған бір стак теңге берем. Ал сен ол жайлы ұмытасың, сол жер жайлы. Нет, нет. Сен бәрібір ол жерді аша алмайсың, себебі сен білмейсің ол. Жарайды. Сенде бәрібір кирка да жоқ, ол үшін дәп менікі дейсің. Және сен оны менен отобрать ете алмайсың. Хочешь, дәлелдеймін? Давай, давай. Қайдасың? Қайдасың ал? Қайдасың? Самый крутойсың ба, не? Я крутой. Төбелесейікші ал. Не сындырып жатырсың? Менде түк жоқ. Түк жоқ па? Ұршы ал, ұршы ал. Э, ты чё, әкел, әкел! Әкел деймін кирканы. Не? Э, ты чё? Осыдан ол жерді аш, сол киркамен мен саған көрс. Қай, е, қайда кеттің? Бері кел. Полицияға звондаймын. 911-ға звондаймын. Звондай бер. Девять, девять теңге, один теңге. Девять. Е, бері кел, дримсің ба, не сонша? Иә. Ай, блин! Все. Е, бері кел. Ашпа ол жерді. Ашам ал. Ашпа! Ашам. Ашпа! Ашам. Ұятсыз, ашпа! Аш... Ладно, ладно, ладно. Мә, мә, на, на, стой, стой. Все, все. Сен тыныштала алмайсың да? Э, ұятсыз! Ұят! Ашпа! Ақтарма, пожалуйста. Мен барлығын түсіндіре аламын. Мен барлығын түсіндіре аламын. Бұл не деп сұрамайсың ба? Мен барлығын түсіндіре аламын. Ты болды. Упс. Жарайды. Сен маған выбор қалдырмадың. Давай. Ладно, ладно. Жарайды. Ей, дядя, Сен білесің ба, бұл екіншісі менде, екіншісі. Сен білесің ба, бұл кристаллдар менде қайдан? Қайдан? Ай, қайда кетті менің кристалларым? Қайдан? Сағат айтқанда, барлық осы жердегі кристалдар бұл Майнкрафтқа қосылмаған кристалдар. Бұл кристаллар Майнкрафттың ең бірінші версиясында бар болған. Бірақ та білесің ба, не болды? Не болды? Фиаско болды. А, фиаско, да. Ночь Майнкрафтқа негізінде алмаздан басқа тағы да кристалдар қосқысы келген. Бірақ та Mojang компаниясы ондайды қаламады. Ночь өзінің Майнкрафтын Mojangқа сатты ғой. Сол кезде бұл кристаллар жайылмапты. Бірақ ең қызығы, мен ол кристалдарды қолға алдым. Қалай дейсің ғой? Қалай? Мен Майнкрафтты взломать едім да, барлық кристаллар алдым. Және бұл кристаллар бар екенін егер Ночь білсе, ол мені қамап кетуі мүмкін. Және Майнкрафтқа ешқашан кіргізбеуі мүмкін. Осылай бұл кристалдар алмаз секілді кристалдар. Бұлардан кирка, неше түрлі жасауға болады. Мысалы, қара, обсидиановый. Ладно, ойнатам, ойнатам. Не? Мысалы, осы жердегі мен ең сүйіктім бұл көк түсті андай алмаз. На. Көк түсті А, рубин. сен мен Көк түсті рубина, көк түсті рубин. Е, сағат 11:88 болып жүр, ұйықтайық. Түсіндің бе? Иә. Ал Енді ол жерге ал ешқашан енді келме. Мен алған рычагты алып орнына қоямын. Сен рычагтарды свет қосатын жерлерден алдың ба? Иә. Бері келші, бабай, мен саған көрсетемін, мен светімді сындырғаның үшін ойлап жүрсем, электрик істемеді ма деп, сен ғой менің нелерімді ұрлап жүрген, ұятсыз. Бері кел, давай, бері кел. Машинаң жоқ сенің, алға кетесің. Бері кел, мен оны жақ қойдым. А, бері кел. Бері кел. Жай, достар, видеоны көргендеріңіз үшін рахмет, иә. Иә. Ал әзірше мен қазір бір кісімен сөйлесіп келейін. Жай, осы жерде запись ті бітірейік. Ал мен ана кісімен қазір сөйлесейін.